Енді жамбас сүйегінде ақауы бар, мүмкіндігі шектеулі балалар шетел аспай, отандық дәрігерлердің көмегіне жүгіне алады. Елімізде тұңғыш рет кәмелетке толмаған балалардың жамбас буынын эндопротездеу операциясы жасалды. 11-ші сынып оқушысы Мирхан Сәлім бұл отаны ұзақ күтті. Айтуынша 13 жасында футбол ойнап, аяғын мертіктіріп алған. Мамандарға жүгініп, жамбас сүйегіне зақым келгені анықталыпты. Салдарынан жүріп тұру қиындап, мектепті қашықтан оқуға мәжбүр болған. Қазір жағдай жақсы, дәрігерлер бір ай ішінде өз аяғымен толық жүріп кетеді деп уәде беріп отыр. Жақсару бар. Мен ота жасалмай тұрғанда мен аяғым қысқа болды. Қазір аяғым орнына келді. Бәрі түзу. Өте қуаныштымын. Келесі қадамым өте маңызды қадам болады. Уже университетке түсем. Осы балдықтарды тастап та уже өз екі аяғыммен жүріп кетем. Балаларға бұл операция тегін жасалады, қайырымдылық қоры демеушілік көрсетеді. Қазір еліміздің түкпір-түкпірінен 30-ға жуық науқас операцияның жаңа түріне кезекте тұр. Дәрігерлер күрделі отаны айына 2 мәрте өткіземіз деп жоспарлап отыр. Содар күтіп отыратын 18 жасына келу үшін содан кейін ғана ота алатын бұрын. Оны тосалмайтын баладар, қатты қинағандар бұрын шетелге шығып, өзінің ақшасымен көмек іздеген. Турцияға барып, Кореяға барып, Ресейге, сосын ақшадар бары Германияға баратын. Бұл 2 ота 1,5 сағаттай бір балаға жасалды. Жақсы өтті, сәтті өтті.